Автор Андаспаева Ақмарал Қайратқызы. Санат, білім беру, дереккөз, Қазақстан Республикасы, білім және ғылым министрінің блог-платформасы. Құрметті Аслан Бәкенұлы, менің сіңілім гимназия мектебінің 3-ші сынып оқушысы. Білім алып отырған мектеп әкімшілігі оған халықаралық олимпиадаға қатысу туралы ұсыныс жасап отыр. Алайда шығынның біраз бөлігі жанұя тарапынан төленуі керек. Осы тұста сұрайын дегенім, бастауыш сынып оқушыларының мұндай халықаралық олимпиадаларға қатысқаны қаншалықты дұрыс? Құрметті Ақмарал Қайратқызы, сіздің сұрауыңызды назарға ала отырып, сізге келесі ақпаратты хабарлаймыз. Дарынды балаларды ерте жастан анықтау және олардың интеллектуалды қабілетін дамыту мақсатында орта білім беру мектебінің оқушылары жалпы пәндер бойынша республикалық, халықаралық деңгейдегі түрлі интеллектуалды сайыстарға қатыса алады. 2011 жылдың 7 желтоқсанында бекітілген нөмір 514-ші бұйрықта республикалық және халықаралық олимпиада мен ғылыми жобалар тізімі анықталған. Сол құжатта көрсетілген пәндер бойынша халықаралық олимпиадаға қатысатын оқушылар шығыны республикалық бюджет есебінен қаржыландырылады. Оқушының қандай да бір мектеп олимпиадасына қатысу туралы таңдауы өз еркінде. Қазақстан Республикасы бойынша жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиадаға қатысатын оқушылардың саны жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Астана қаласы бойынша, міне қазір күзгі каникул кезінде 91 мектеп бойынша 23 мыңға жуық оқушы мектепшілік олимпиаданы өткізді.